Вагон, пойыз вагоны, бұл түс өмір жолының бір кезеңін, белгілі бір бағыттағы сапарыңызды білдіреді. Ол өткен мен болашақтың арасындағы өткел секілді. Вокзал үлкен өзгерістердің белгісі. Бұл қоштасуды, жаңа бастамаларды немесе маңызды таңдау сәтін білдіреді. Күту залы шешім қабылдауға дайын емес, ішкі кідіріс күйінде тұрғаныңызды меңзейді. Велосипед, тепе-теңдік пен өз күшіңмен жетістікке жету. Бұл даму мен алға жылжудың белгісі. Витрина өзгелерге өзіңді қалай көрсететінің, сыртқы бейнең мен ішкі шынайылығың арасындағы байланыс. Вулкан іште жиналып қалған эмоциялар, ашу мен күйзелістің сыртқа атылуы. Бұл ішкі жарылыстың ескертуі. Гүл, махаббат, нәзіктік, әдемілік символы. Ақ гүл тазалық пен адалдықты білдіреді. Қызыл гүл құштарлық пен терең сезімді көрсетеді. Сарғайған гүл өткенге өкініш немесе суынған сезім. Гүл шоғын сыйлау біреуге ризашылығыңызды, сезіміңізді білдірудің белгісі. Гүлдің солуы, ішкі үміттің азаюы, көңілдің суынуы. Гүлзар, гүлбақша, шығармашылық шабыт, тыныштық пен сұлулыққа деген іңкәрлік. Гитара ішкі сезімдерің мен шабыттың үні. Бұл жүректің сөзсіз сөйлейтін сәті. Музыка ішкі дыбыс, жан дүниеңнің үнін тыңдау. Ғимарат өміріңнің құрылымы мен негізі. Биік ғимарат үлкен мақсаттар мен амбицияның белгісі. Төмен ғимарат қарапайым, шынайы өмір салтын меңзейді. Ғарыш шексіздік пен ішкі рухани ізденісті білдіреді. Бұл жан дүниеңнің кеңістігі. Ғалым білім мен даналыққа, ішкі сұрақтарға жауап іздеуге деген ұмтылыс. Ғашық болу, жүректің оянуы, шынайы сезімді бастан кешіру. Бұл жан тереңіндегі жылулықтың белгісі. Ғайып болу, жоғалу, ішкі сенімсіздік немесе белгісіздікке қадам басу.